Қытайда панда адам аталып кеткен қазақ жігіті президент Си Цзиньпинмен кездесті. Мұны CCTV телеарнасы хабарлады. Руслан Төленов қазір Хайнянь провинциясының халықаралық экономикалық даму бюросында жаһандық медиа қызметкері болып жұмыс істейді. Русланның қан тобы өте сирек кездеседі. Және де мұндай қанды панда қаны деп атайды. Қазақстандық азамат Хайнянь университетінде оқып жүрген кезінен бері қан тапсырып талай қытайлық науқастардың жағдайын жеңілдетуге үлес қосқан. Желі қолданушылар болса, Төленовті осындай қайырымды істері үшін панда адам деп атап кеткен.